Баршаңызға қайырлы күн! Бүгін сіздерге авокадо туралы 5 түрлі қызықты мәліметпен бөлісемін. Авокадо – пайдалы әсері мол америкалық жаңғақ. Авокадо басқа жемістерге қарағанда құрамында магний, калий, фосфор өте көп. Көмірсулар мол болғандықтан, холестеринді азайтады. Авокадо ағза үшін аса пайдалы жеміс. Оның бетімізді ылғалдап, жұмсартатын қасиеті бар. Онда бет терісінің жас қалпын сақтайтын Е дәрумені бар. Авокадо жүрек талмасының алдын алып, күйзеліспен күресуге көмектесе алады және терінің тез жазылуына әсер етеді. Авокадо құрамындағы ерігіш жасұнық, қаныққан май, ақуыз, калий, темір, магний, фолий қышқылы қандағы қантпен күресіп, иммунитетті көтеріп, ағзаны аурудан сақтайды. Авокадоның 40%-ы артық салмақ қосуға септігін тигізбейтін майдан тұрады. Сондықтан оны майлы екеніне қарамай тұтыну ми жасушаларының еркін тыныс алуына мүмкіндік береді. Сонымен қатар витаминдерді қосып, авокадо сусынын жасауға болады. Оның сусыны өте құнды.